Асан Нұрай Нұр Аханқызы. Мен Түркістан облысы, Отырар ауданы, Шәуілдір ауылындағы Өзбекәлі Жәнібеков атындағы нөмір 4 жалпы орта лицей интернатының төртінші сынып оқушысымын. Абай Құнанбаев, «Құлақтан кіріп бойды алар». Құлақтан кіріп бойды алар жақсы әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар. Әнді сүйсең, менше сүй, дүние ойдан шығады. Өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады. Жүрегім бойды жылытып, аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға? Біреу тіксе, қақса, тоқтамас жасқауға. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ескі өмірді тіргізер. Өмір тонын кигізіп, жоқты бар қып жүргізер. Есіткендей болады құлағы ескі сыбырды. Ескі ойға көңілім толады, дірілтіп өткен құрғырды. Іш терең бойлаймын өткен күннің уларын және шын деп ойлаймын жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын күнде алдағыш қуларға. Есім шығып қашпаймын, мен ішпеген у бар ма?